Шығыс Қазақстан облысындағы жетімдер үйінде өскен азаматтар мемлекет қамқорлығынан құр қалдық дейді. Басқасын айтпағанның өзінде баспана мәселесі басты проблемаларын айналғанын айтқандар бүгін арнамызға шағымданды. Олар талай жыл кезек күтіп әрең алған үйлерін жекешелендіре алмай қалған екен. Мына отырған адамдардың бәрі жетімдер үйінде өскен. Балалар үйіне барған кезде үй кезегіне тұрған. Бұрын кезегіміз жетіп, баспаналы болғанда жекешелендіріп алатын мүмкіндігіміз бар еді дейді. Енді мемлекет сол мүмкіндіктен айырды деп ашынды. Я не имею права жить. Мысалы, мен күйеуімнің үйінде тұра алмаймын, пәтерімді жалға бере алмаймын, басқа үй сатып ала алмаймын. Ондай жағдайда мені үйден шығарып, пәтерді қайтарып алады. Мұның бәрі пәтерді атымызға аудару туралы заң өзгергендіктен болып отыр. Сондықтан тиісті заңды қайта қараса. Сондай-ақ жетімдер үйінен кеткен соң тұрақты тіркеуге тұра алмайды. Енді оған жекешелендіру мәселесі тағы қосылыпты. Ал өткен жылы Өскеменде жетімдер үйінде өскен 127 адамға үй беріліпті. Қала бойынша қазір осы санаттағы 1960 адам тұрғын үй кезегінде тұр. Ал әкімдік қызметкерлері заң өзгерген жоқ, тиісті министрлікке хат жаздық, жауабы келген соң бұл азаматтармен тағы кездесеміз деді. Жауапты алған соң міндетті түрде түсіндіреміз, жеткіземіз. Бұл мәселені біз білеміз, бұл бағытта жұмыс атқарып жатырмыз, ол кісілермен кезіккенбіз және түсіндіргенбіз. Сонымен қатар шағым иелері заң өзгерді деп теріс түсініп жүр дейді. Соңғы жылдары берілген үйлердің барлығы жекешелендіруге жатпайтын нұрлы жер бағдарламасымен салынғандықтан ол баспаналар басқалардың да иелігіне өтпейтіндігін айтты. Жан Болат, Санияз информбюро, Шығыс Қазақстан облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.